Добрый день, меня зовут Ниатпай Ирбулат. Исмim Манар. Нияз. Мажымрат Пахпата. Ярасыл. Тұрсынова Динас Армановна. Добрый день, меня зовут Ниатпай Ирбулат. Я закончил НИШ ФМН города Талды-Курган в 2013 году. Ну, во-первых, я учился в нескольких школах, я так думаю, это правда. Но с одноклассниками, которые мы вместе закончили НИШ Талды-Курган, мы поддерживаем общение до сих пор на ежедневной основе. Мы друзья, дружим с семьями. И можно сказать, что мы видимся почти каждую неделю, поэтому я считаю, что да, это друзья на всю жизнь. Я закончил в 2017 году Международный университет информационных технологий здесь, в Алматы. В данный момент я работаю в НИШ ФМН города Алматы, здесь. Начинал работать учителем математики, сейчас я являюсь заместителем директора. В те годы, когда я закончил школу в 2013 году, еще... наверное, не было такой профессии, как профориентатор. Мы по тому, как полагает душа, совместно с друзьями выбирали, поступали в университет. На тот момент было особенно модно поступать на программиста, на информационные технологии. И, если честно, я прям детально не могу сказать, что я все помню, но вот так вот мы совместно с друзьями приезжали в Алматы, поступали. На этот вопрос можно отвечать очень долго, так как обучение в НИШ мне очень сильно помогало. Я всегда говорю нашим учащимся, своим ученикам, что НИШ — это не только про какие-то академические достижения, это в целом про целостное развитие человека. Это и хард-скиллы, это и софт-скиллы. Но умение коммуницировать, общаться, договариваться, самопрезентация — все это то, что закладывалось нам в НИШ Талды-Курган. Это очень сильно мне помогло и помогает до сих пор. Решение заниматься преподавательской деятельностью пришло ко мне еще на 4-м курсе. Тогда еще, как и все студенты, я подрабатывал репетитором, занимался там различными проектами. Ну и так постепенно, получая какие-то результаты, не смог выбраться из преподавательской стези и решил стать учителем. Это также связано с тем, какую профессию ты выбираешь, да, ты, акцентируя внимание на том, какой предмет лучше всего тебе дается изучению, ты выбираешь свое будущее направление. Те, кому нравится биология, например, идут в медицину, те, кто хорош в физике, выбирают специальности в этой области. Так как мне очень сильно нравилась математика, у нас был очень сильный учитель. Позже, обучаясь в университете, когда этот предмет легко давался, вот точно так же я пришел преподавать математику здесь, в НИШ ФМН Алматы. Ну, период пандемии очень сильно повлиял в целом на систему образования, как и на весь мир. Это первое развитие онлайн-образования. Я помню, как мы со всеми учителями вместе пытались построить адекватное онлайн-образование, без каких-либо пробелов для наших учащихся. Позже, когда мы вышли из пандемии, мы связывали несколько предметов, старались учащимся давать межпредметную связь. Сейчас очень сильно развивается STEM, и я так думаю, это то, к чему мы придем. В данный момент АИ очень сильно воздействует на систему образования, и нам необходимо адаптироваться, применять это у себя в работе, в оценивании. Поэтому все эти новые фишки должны быть также внедрены в систему образования нашей страны. Я считаю, что это очень хорошая площадка для того, чтобы объединять всех выпускников интеллектуальных школ. Я уверен, что совместными силами мы можем достичь высоких результатов. Первые Назарбаев интеллектуальные школы были открыты 15 лет назад. Это самое время, когда, объединившись, мы можем дать стране то, что было вложено в нас, в будущее страны. И я считаю, что это очень крутой проект.
Барлықтарыңызға сәлем. Менің есімім Анар. Мен Ақтөбе қаласы Назарбаев зияткерлік мектебінің 2018 жылғы түлегімін. Мен 2021 жылы Қазақ ұлттық университетін бітірген болатынмын. Одан кейін осы Алматы қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебіне биолог мұғалім болып орналастым. Менің таңдауым биология пәніне түскен болатын. Айтып өткендей, Лаура апай өте қызықты сабақ өткізіп, өзінің сабағына деген қызығушылығын тудыртқан. Ең алдымен мектеп бізге ең қымбат дегенде білімін берді, сондай-ақ достарын сыйлады. Қазіргі таңда мен осы достарыммен бірге өзімнің өмірімді жалғастырудамын. Мектептегі келе жатқан достарымызбен бірге біз университетте де білімді бірге алдық. Қазіргі таңда біз бірге осы мектепте жұмыс жасаймыз. Сонымен қатар мектеп бізге әртүрлі қабілеттерді дамытуға мүмкіндік берді. Қазіргі таңда мен оқушыларға тек қана білім ғана бермей, сондай-ақ оларды жан-жақты дамытуға көмектесіп жатырмын деген ойдамын. Неге десеңіз, бүгінгі күні мұғалімнің рөлі ол тек қана сабақ беру ғана емес, сондай-ақ мотиватор болу, оларды әртүрлі жан-жақты дамытып, бағыт-бағдар беру, сондай-ақ сабақтың барысын жалпы қызықты етіп өткізу. Менің ойымша, жалпы бұл іс өз қолымнан жақсы келіп жатыр деген ойдамын, себебі оқушыларымның сабақтан берген кері байланысы маған әрдайым жағымды көңіл күй сыйлайды. Жалпы лабораториялық жұмыстарға келетін болсақ, мектепте алған білімнің арқасында осы университеттегі жасалған жұмыстардың барлығы маған оңай болып көрінді. Жалпы мектептегі білім беру жүйесін айтатын болсақ, әрине үлкен өзгерістерге ұшырады десек те болады. Жалпы мен нешқа дейін оқыған мектебімді және де сол кездегі алған білімді салыстыратын болсақ, әрине білім беру жүйесі ол екі түрлі болды. Неге десеңіз, ол ең алдымен бағалау жүйесі. Осы мен де қазіргі таңда оқушыларды толықтай осы жүйеге сай бағалаймын деп айта аламын. Жалпы мектебіміздің барлық мұғалімдері де осы әдісті қолданады. Сонымен қатар жалпы қазіргі сабақтың барысын айтатын болсақ, оқушылардың көбісі студент-центр метод арқылы сабақ қабылдайды. Бұл деп отырғанымыз, оқушылардың көбісі 90% сабақтың барлығы оқушылардың көмегімен жүзеге асырылады. Неге деп отырсаңыз, қазіргі таңда оқушылардың көбісі активити арқылы сабақты түсінуге тырысады. Бұл деп отырғанымыз, оқушылардың барлығы дерлік сабаққа деген ынтасы зор, сондай-ақ олардың қызығушылықтарын біз арттыру үшін әртүрлі әдістерді қолданамыз. Бұл әдістерді қолдана отыра мен оқушылардың ынтасын жоғарылатамын деген ойдамын. Сонымен қатар оқушылардың қызығушылығын арттыру мақсатында негізінде біз project-based сабақтарды қолданамыз. Яғни осы бірнеше сабақтан кейін әртүрлі оқушылардың олар топ құра отыра сабақты қорытады және де өздерінің жасаған жобаларын қорғайды. Сөз соңында мен осы мектепке алғысымды білдіргім келеді. Барлық сабақ берген мұғалімдеріме мыңда бір алғыс. Осы білімнің арқасында қазіргі таңда біз осындай жетістіктерге жетіп отырмыз. Меня зовут Нияз. Я закончил НИШ города Талдыкурган в 2013 году. Что насчет друзей со школы, одноклассников? На сегодняшний день мы очень тесно общаемся со своими одноклассниками, поддерживаем друг друга, видим новые цели, новые возможности для друг друга, развиваемся и гордимся своими одноклассниками. На данный момент я работаю НИШ ФМН города Алматы. До этого я учился в Казахстанско-Британском техническом университете на специальности информационные системы. Эту специальность я выбрал не зря, потому что вся моя жизнь, начиная со школьных лет, была связана с компьютерами, с программами. Мне это очень нравилось, поэтому я решил поступать в данный университет. Я себя никогда не видел в образовании до того момента, пока я не начал преподавать в университете. Для меня было опорой знание со школы в программировании
Далее эти знания улучшались в университете. После я начал давать дополнительные курсы в университете по программированию. Обучал первокурсников, второкурсников. И после этого желание войти в сферу образования все больше росло. Мотивация детей на уроках – это очень сложно. Почему? Потому что новый учитель никогда не понимает, как мотивировать, как проявить интерес у детей на своем уроке. Для этого я прочитал психологические книги, чтобы понимать для начала психологию учеников, а после уже начал применять какие-то методы для улучшения их мотивации и также обострения их чувства к моему уроку, чтобы они шли на него с большой мотивацией. Что касается сообщества Alumni Niche, это большая возможность для выпускников показать свои достижения, увидеть достижения своих одноклассников и также поддержать их. Я думаю, каждый выпускник Назарбаев интеллектуальной школы должен благодарить свою школу за те возможности, которые она дала. Менің есімім Мажумрат Ақбота Жұматайқызы. 2018 жылы Ақтөбе қаласындағы физика-математика бағытындағы зияткерлік мектепті бітірдім. Жалпы мектепке біз 2012 жылы документ тапсырған болатынбыз, және де мектептің ашылуы бізде 2013 жылы өтті. Біз 7-ші сыныпқа 2-ші жарты жылдықтан бардық. Жалпы даже экзамен тапсырған кезінде де өте қызықты болды. Себебі бірінші турдан кезеңнен өткеннен кейін, екінші кезеңге бар өзімнің аты жөнімді айтсам, комиссия мүшелері маған сіз өткен жоқсыз деген маған суық хабарды жеткізді. Мен ол хабарға сенбей үйімнің қасында болғандықтан, если честно, маған повезло. Сөйтіп үйіме барып келіп, мамам комиссия мүшелеріне звондады, қайтадан дұрыстап қараңыздар, менің қызым смс келді, өтті деген. Қайтадан жүгіріп барып, аты жөнімді әрең тауып, кез келген бір кабинетке қойылмамен экзаменді берді де, сөйтіп мен экзаменді тапсырып, жауабын алғаннан кейін өстіп мектептің түлегі атандым. Біздің мектеп, яғни алғаш 2013 жылы ашылды. Ашылған кездегі алғашқы түлектердің бірі болдық. Жалпы мектеп оқу процесінде біздің түскен менің құрдастарым мен менің достарыма көптеген бір жаңа эксперименттер жүргізіп отырды. Біздің алдымыздағылар 11 сынып оқитын болса, біздің жылдан бастап 12 жылдық оқу процесі жүргізілген болатын. Осындай көптеген қызықтарды басынан өткізген болатынмын. Мен бұл тұжырыммен келісемін, себебі қазірдің өзінде қалай біз мектепті бітірдік 2018 жылы, сол жылдан бастап мен өзінің сыныптастарымен өте тығыз байланыстамын. Қазіргі таңда біз бір шаңырақта тұрамыз, бір мектепте жұмыс жасаймыз, бір салада біз оқыдық. Былай айтқан кезде барлық менің өмірімнің жоғарғы өмірге қадам басқан кездегі менің қолдаушым да, менің қорғаушым да, жанымда жүрген жақын адамдардың барлығы осы менің сыныптастарым болды. Жалпы біз Ақтөбе қаласын бітіргеннен кейін Алматы қаласына бірнеше 9, яғни сыныптың жартысы болып біз Алматы қаласына түстік. Сол сәттен бастап бір-бірімізге қолдау жасап, қазіргі таңда біз бір-бірімізбен сыныптас қана емес, жақын достар, жақын бауырлар ретінде араласамыз. Қазіргі таңда мен Алматы қаласындағы физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлікте жұмыс жасаймын. Осы жылдан бастап менде 3-ші жыл тәжірибе алмасып жатырмын. Ең бірінші жылы мен мектепке мұғалім ретінде, яғни биология сабағынан сабақ беруші, яғни пән мұғалімі ретінде келдім. 2 жыл жұмысымды жасағаннан кейін мен өзіме, яғни осы жұмыстан ала отырып балалармен тығыз жұмыс жасағым келді. Яғни өзімнің мамандығымды мен кураторлыққа, сынып жетекшілікке ауыстырған болатынмын. Себебі өзімді түсіндім, балалармен шығармашылық жұмысты жасаған маған әлде қайда ұнайтынын мен сездім. Және де мен қандай университетті бітірдім? Алматы қаласындағы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті бітірдім. Яғни қазір магистратураны сол жақта оқып жатырмын. Жоғарғы оқу орындарын таңдауға біздің мектебіміздің профориентаторы Ақмарал Наренқызы көмектескен болатын. Бірақ алайда мен өздігімнен таңдаған кезінде мен қателестім. Қателесу себебім биотехнология пәніне мен биология және де физика пәні керек деп ойладым. Сөйтіп өзімнің ұсынысымен барған кезде Ақмарал Наренқызы маған дұрыс жолды көрсетті. Яғни биотехнология пәніне биология және химия пәні керек болатындығын түсіндірді. Сол кезде мен бірден ауыстырып мамандығымды осы мамандық қай жақта жақсы үйретіледі, жақсы оқытылады деген сұраққа мен өз жауабымды, яғни Ақмарал Наренқызыдан алдым деп айтамын. Түскен оқу орнын айта кеттім, жаңа Қазнұл, яғни Қазақ ұлттық университеті. Биотехнология мамандығы ол жақта жетік дамыған, көптеген профессорлар жұмыс жасайды. Сондықтан да егер де сіз болашақта өзіңіздің биология саласына көретін болсаңыз, жақсы мамандықтардың бірі.
алайда қазіргі таңда мен ол мамандықпен жұмыс жасамаймын. Жұмыс жасау алдағы уақытта бар, себебі ол үшін жобалар дайындау керек. Мен сол жобаларды дайындау үстіндемін. Осы жобаларым бұйырса алдағы уақытта магистратура бітіргеннен кейін іске асады деген ойдамын. Егер де мен маған қалай көмектесті деген сұраққа жауап беретін болсам, барлық жағынан көмектесті. Ең бірінші ол сенің өзіңнің жеке көзқарасың. Жалпы бір ортаға бар, немесе бір сөз сөйлер алдында сен өзіңнің материалға сүйене ғана емес, өз біліміңмен өзіңнің көзқарасыңды жеткізуге, нақты өзіңнің позицияңды айтуға маған көптеп себеп берді. Сонымен қатар сенің техникалық жағынан, цифрлық сауаттылық жағынан, экономика жағынан көптеген салалардан маған барынша көмегін тигізді. Сол үшін де мен осы ниш, яғни зияткерлік мектебіне көптеген, сонымен қатар өзімнің ұстаздарыма рахмет айтамын. Жалпы мектептен алған білімімді мен жұмыс барысында да кеңінен қолданамын. Қазіргі таңда мен куратор болып жұмыс жасаймын. Өзімнің шаңырағым бар, 6 немере шаңырағы, 11-ші D сыныбы және де 7-ші L. Қазақ, орыс тілінде оқитын 2 сыныбым бар. Енді былай қарасаңыз, мен осы бірінші опыт болып келеді. Балалармен тығыз байланысты жұмыс жасағаным, бірақ дегенмен де көптеген осы жарты жылдықта көптеген жетістіктерге жеттік. Яғни сыныбымның табалдырықты аттаған 7-ші сыныбыммен жұмыс жасау барысы, процесі өте қатты ұнады. Себебі сіз бір орында отырмайсыз, әрқашанда бір активный жұмыстармен, бос уақытымызда балалармен біз табиғатқа шығып тұрамыз, киноға барып тұрамыз. Осындай кішігірім процестер бізді оқушылармен менің, яғни куратордың арасындағы байланыстарды нығайтып жатыр. Жалпы енді осы мектеп бітіруші түлектер, яғни біз ЕНАЭС Аламни жобасы бар. Жоба маған өте қатты ұнайды. Себебі түлектердің барлығы жақсы жерлерде жұмыс жасайды, өздерін жақсы көрсетіп жатыр, өздерінің процестерімен, жүру жолдарымен болашақ біздің түлектерімізге, болашақ ұрпақтарымызға өздерінің жақсы кеңестерін бере алады. Себебі олар әрқашанда еңбек ету үстінде жаңа бір шығарулар, жаңа бір қалай айтсам болады, жобалар ойластырып жатыр. Сол себепті де мен ЕНАЭС Аламниға өте рахметімді айтқым келеді. Жалпы келе жатырған түлектерге өздерінің жолдарын көрсете алады. Меня зовут Турсунова Дильназ Армановна, я выпускница 2019 года НИШ ФМН города Талдыкурган. Мое самое первое воспоминание о нашей школе — это то, что у нас были все еще в 2011 году очень серая, фиолетовая и оранжевая форма. И она была очень отличительна от всех других школ в нашем городе. И все в городе знали, что мы учимся именно в этой школе. И они называли: вот это нишевцы. Это было мое первое воспоминание. Что меня вдохновило вернуться, так это моя учительница в старших классах Абдрахманова Рахиля Абдумананна. Она сейчас работает, это мой учитель биологии. Смотря на нее, я очень хотела быть таким же учителем, который мог уметь делиться знаниями, вдохновлять учеников, поступать в разные вузы, быть таким путеводителем в их жизни. Меня это очень вдохновило, поэтому, смотря на нее, я очень быстро решила для себя, что я буду учителем, также биологии. С момента окончания школы я заметила очень большой рост именно в самой сфере образования школы, именно в достижениях самих учеников. Ученики выходят теперь не только на республиканский, но и на международный уровень, выигрывают огромное количество олимпиад, других конкурсов, и это делает меня очень счастливой, потому что наше сообщество именно учеников Назарбаев интеллектуальной школы расширяется, становится больше, намного дружнее, и контингент таких учеников тоже расширяется. Мы видим много выпускников, самих учеников, которые работают в разной сфере, и это вот то, что меня больше всего удивило. То образование, которое я получила в школе, оно было немножко отличительным на тот момент с другими школами. Я знала то, что я получаю образование и на английском языке, и на казахском, и на русском языке. Это то, что мне нужно было, потому что, поступив в университет, у меня была уже база английского, я знала английский язык, обучалась и химии, и биологии на английском языке. И все эти знания у меня копились именно начиная со школы, плюс то образование, которое я получила в университете. И это сделало, я думаю, меня хорошим специалистом. Больше всего я горжусь тем, что я имею эту базу, те знания, которые я получила в нашей школе, и я могу уже на своем опыте, преодолев студенческую жизнь, могу поделиться этим со своими учениками. Я преподаю в старших классах, в 11 и 12, поэтому мой опыт очень свеж.
И делясь с этими учениками, я думаю, я могу их направить на правильный путь. И этим я горжусь больше всего. Как я и сказала, я учительница в старших классах, в 11 и 12, преподаю биологию уже углубленно, и мне кажется, за эти 2 года я могу работать так же, как и их профориентатором, направлять и выбирать ту профессию, которую они хотят, показывать грани биологии, так и как научной, медицинской, образовательной, и помочь их с выбором в карьере, с выбором их будущего. Может, они хотят быть врачами, может, они не хотят быть врачами, но при этом заниматься биологией. Поэтому, я думаю, моя роль в этом важна. Я им показываю все горизонты нашего предмета. Мой главный совет ученикам, которые хотят вернуться в свои родные школы, преподавать там, мне кажется, это стоит того, получить тот опыт, быть за кулисами. Теперь вы не те, кто получает, а те, кто дает это знание. Поэтому, если вы хотите работать в сфере образования, мне кажется, это отличный шаг, потому что вы будете в родных стенах, вы будете знать все, например, может, учителей, если вы вернетесь в собственную родную школу, вы будете знать всю программу, и уже на опыте вы будете помогать детям. Мне кажется, стоит возвратиться в школу обязательно, если вы работаете в образовании. Мне кажется, что именно Нишалам в скором времени станет еще большим сообществом, которое поможет как самим ученикам, так и самим выпускникам, учителям самой школы. Поэтому желаю нам удачи. Менің атым Ерасыл. Мен Талдықорған қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебін 2018 жылы бітірдім. Одан кейін ары қарай оқуымды Назарбаев университетінде компьютерлік ғылымдар мамандығы бойынша жалғастырдым. Қазіргі таңда Алматы қаласындағы физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде информатика пәні мұғалімі болып жұмыс істеймін. 6 сыныпта, ол 2012 жылы біздің мектепке Назарбаев зияткерлік мектебінің мұғалімдері келген болатын. Олар осы мектепте ашық есік өтетін жайлы айтып кеткен еді. Содан кейін мен сол қызығып, қандай мектеп екенін көргім келіп, сол ашық есіктер күніне барған едім. Мектепке кіре салысымен мектеп маған өте қатты ұнады. Өте үлкен жаңа кабинеттер, жаңа компьютерлар, соның барлығы маған өте қызық болып көрінді. Сөйтіп мен емтихан тапсырдым. Емтихан өзі де маған бір ерекше оқиға. Дәл сол екінші кезең алдында оң қолымды сындырып алған болатын едім. Сөйтіп больницаға түсіп қалған едім. Бірақ менің денсаулығымды ойлап, Астанадан келген комиссия, олар маған рұқсат бергісі келмеді сол емтихан тапсыруға. Дегенмен сол жерде сол кезде мектептің білім жағынан орынбасары Мариларна болатын. Ол кісі, жоқ, бұл бала тапсырады, біз оған бөлек мұғалім береміз, бөлек кабинетте отырып, ол өзі сол қолмен, оң қолмен емес, сол қолмен қағазға жазады, ал мұғалім соны көшіріп береді деп айтқан еді. Мен ол кезде білмедім әлі, больницада жатырмын. Ертеңгі күні емтихан, оған барам ба, қатысам ба, қатыспайым ба білмеймін әлі. Таңертеңгісін ерте анам келіп, хирургпен сөйлесіп, сөйтіп емтиханға алып кетті. Сосын мен мектепке келдім таңертеңгісін. Ол жерде өзімнің тобыммен кабинетке бардым. Сөйтіп емтихан басталды, бірақ та мен әлі сол барлық балалармен кабинетте отырмын. Түсінбеймін, қайтып жазатынымды ұқпаймын. Сөйтіп кезекшіге айттым. Ол кісі де білмейді не істейтінін. Бір 5-10 минуттан кейін Мариларна кірді. Сол кісіге түсіндіріп айтты. Сөйтіп мені басқа кабинетке алып барып, бөлек өзім жалғыз тапсырған едім. Осылай мен Назарбаев зияткерлік мектебіне түстім. Мектеп менің өмірімде өте ерекше орын алады. Ол маған ең алдымен білім, тәрбие, ұмытылмас сәттер мен мүмкіндіктер және ең бастысы нағыз достар сыйлады. Сол үшін мен үлкен рахмет айтқым келеді.